Фильмнің басында біз басты кейіпкеріміз Инсумен танысамыз. Ол колледж студенті және ол елестерді көру қабілетіне ие. Ол үнемі сырлы медальон киеді. Медальон елестің жақындағаны сайын айнала бастайды. Өкінішке қарай, осы қабілеттіліктен ол сыныптастарының мазағына айналды. Олар оны қорқытушы елес деп атайды. Бір күні метроға барғанда Инсу медальоны айнала бастайды. Бұл жақын маңда елес бар дегенді білдіреді. Ол метро тобының арасынан жас қыздың елесін көреді. Бұл Инсуды метродан жылдам түсуге итермелейді. Үйге қайтып келгенде ол өзінің медальоны бар бөлмені қарап шығады. Бастапқыда Инсу ештеңе байқамайды және жаны тынышталады. Бірақ сол кезде медальон айнала бастайды да иығында отырған елесті сезеді. Мұнда елестер оған зиян келтіру үшін Инсуға жақындамайтыны көрсетілген. Шын мәнінде олар тек көмектескісі келеді. Бұл нақты елес өлтірілген сияқты. Сөйтіп ол Инсуға мәйіттің орналасқан жері туралы хабарлайды. Елес тек ата-анасының біршама жұбатылуын қалайды. Алдымен Инсу екі ойлы болады, бірақ кейін өзіне сеніп, ол билікпен байланысып істі шешеді. Ол елеске оның көмегіне көмектесе де, Инсу өзінің қабілетінен шаршады. Ол жай ғана қалыпты өмір сүріп, дос тапқысы келеді. Сондықтан ол мектепті тастап, туған қаласына қайтуға шешім қабылдайды. Ол өзінің ағасы Хикарумен байланысып, өзінің оның үйіне келетінін айтады. Ағасы оның оқуы өте маңызды деп көндіргісі келеді, бірақ Инсу тыңдамайды. Келесі сахнада ол өзінің туған қаласына қайта оралады. Жолда ол Роуз атты әдемі қызды іздейді. Кейінірек Инсу ағасын қарсы алады. Ағасы өзі сияқты елестерді көру қабілеті бар көрінеді. Тек осы ғана емес, ол бірінші дәрежелі экзорцист. Келесі күні Инсу өзінің балалық шақтағы мектебіне жіберіледі. Мұғалім оны бәріне таныстырады және Инсу оның осында жаңа бастауы болады деп үміттенеді. Өкінішке қарай, бір топ бұзақылар оны байқап, дереу қинай бастайды. Хёнджи деп аталатын бұзақылардың бірі жігітінің болғанына қарамастан, онымен қырындай бастайды. Қыз оны Брюс Уиллис деп ойлайды. Осының бәрі жалғасып жатқанда, Инсу сынып жанында маска киіп жүрген елес әйелді іздестіріп қорқып қалады. Кейін ол мектептен үйіне оралғандықтан, Хайтшул кенеттен артынан шабуыл жасап, оны ұрып соғады. Бұзақы Инсудан оның қызынан аулақ жүруді айтады. Сол кезде Хайтшул Инсуға қауіп төндіріп, бір жыл бұрын құпия жағдайда қайтыс болған белгілі бір аян қыздың оқиғасын көтереді. Инсу оның елесін көп рет көрген болатын. Ол әрқашан көмектесуге жалбарынады, бірақ Инсу ешқашан мұны көмектесуге батылдық танытқан емес. Бұл оның қалаға көшуінің басты себептерінің бірі еді. Ол кезде сахна әйелдердің дауыстарының біріне өзгереді. Ол үйіне қайтып келіп, кіреберіс есікте ілінген полиэтилен пакетін табады. Ол оны ашуға тырысқан кезде полиэтилен жарылады және қан оның бүкіл бетіне ағады. Қорыққан бұзақы оның достарына қоңырау шалуға тырысады, бірақ қоңырау бармайды. Содан кейін бетперде киген елес оған шабуыл жасап, оны өлтіреді. Кейінірек біз Инсу жаңағы Роуз қызбен бірге отырғанын көріп отырмыз. Ол шын мәнінде бірнеше жыл бұрын қайтыс болған елес, бірақ ол басқалар сияқты қорқынышты әрі жексұрын емес болғандықтан Инсу онымен сөйлескенді ұнатады. Кенет жел соғады және Роуз маска киген қыздың келгенін айтады да ғайып болады. Бұл оны қорқытып, ол сол жерден кетіп қалады. Келесі күні мектепте Хёнчи баланы бүкіл сынып алдында мазақ етеді. Инсу бұған шыдай алмай араласады. Ол мазақ етуді бір жолата тоқтатсын деп бұйырады. Ұлдардың бірі тұрып, Инсуға оны ұрып соғу үшін барады, бірақ Хёнчи оларды тоқтатады. Қыз Инсуды жақсы көре бастайды. Тіпті оған оның Брюс Уиллистің көзқарасы да ұнайтын еді. Кешке Инсу мен оның ағасы жаңалықтарды көргенде, олар кісі өлтіру туралы шешілген істі көреді. Онда кісі өлтіруші 10 жылдан кейін ғана тұтқындалған. Бұл дереу Инсудың назарын аударады, өйткені ол мектепте көрген маскалы елесті еске алады. Ол елес туралы ағасымен сөйлесіп, кез келген ақпаратты табуға үміттенеді. Дәл сол кезде сол үйде тұратын әйелдердің рухы бетперде киген қыздың аты Сайхи екенін көрсетеді. Ал бұзақылық бандасының жұбы мектепке барады. Олар бұрын мұғалімдердің бірі тартып алған қыздың ұялы телефонын қайтару үшін сол жерде. Ойлағандарын істегеннен кейін, олар сыныпқа кіріп көңілді уақыт өткізеді. Содан соң қыз әжетханаға қарай жүгіріп барып, баланы тыныш қалдырады. Бала оның қайтып оралуын күткенде, кенеттен бетперде киген елес пайда болып, оны өлтіреді. Осыдан кейін ол дәретхана кабинасындағы басқа бұзақыға шабуылдап, оны да өлтіреді. Келесі күні бүкіл мектеп кісі өлтірумен қапаланды. Атап айтқанда Хёнджи қатты алаңдаулы сияқты, өйткені оның барлық достары бірінен соң бірі өліп жатыр. Сонымен бірге Инсу Сайхи елес туралы ақпарат жинауға тырысады. Ол сыныптағы бәрінен ол туралы сұрап шығады, бірақ олар Сайхи туралы ештеңе айта алмайды, бірақ барлығы оны біледі. Кейінірек Инсу мен Роуз бірге уақыттарын өткізіп жүргенде, ол өзінің сыныптастарының бірінен хабар алады.
Ол фото суретті, сондая ол туралы сауалнама жүргізілмеуі тиіс екенін айтады. Инсу сонда Роуздан Сайхи туралы бір нәрсе біледі ме деп сұрайды. Оған жауап ретінде әдемі елес қыз бүкіл мектеп оның қалай қайтыс болғанын білетінін айтады. Мұны естіген Инсу оның өліміне бұзақылар тобы жауапты деп ойлайды. Ашумен толысқан ол Хайджуға артынан шабуыл жасайды, бірақ бала оны оңай басып, оны ұрып соғады. Инсу дегенмен оның бетіне жаман күлімсіреп, Сайхи саған келеді дейді. Кейін бұзақылар үйіне қайтып келгенде Цюэ Цзэ Хионға әкесін көрсетеді және оны досының өлімімен байланыстырады. Ол кемпір барлық бұзақыларды кек алу ретінде бірінен соң бірі өлтіретініне сенімді. Хайджу оның болжаммен келсе, бірге олар Сайхидің үйіне барып, оның әкесін өлтіруге шешім қабылдайды. Ол жаққа бармас бұрын Хайджу Инсуға олардың жоспары туралы жасырын түрде хабарлаған. Келесі сахнада Инсу хабар алады және оның ағасына жағдай туралы хабарлайды. Ол бұзақыларды жек көрсе де, олардың өміріне қауіп төніп тұрғанын біледі. Осылайша ол тым кеш болмас бұрын оларды тоқтатуға шешім қабылдайды. Хикеру сақ болуын сұрайды және оған қорғану үшін сиқырлы қанжар береді. Басқа көріністе, Ханчжу мен Хёнджи үйге кірген кезде, олар қорап ішінен белгісіз дыбыстар естиді. Осы уақытта олар өлген Сайхудың суретін көреді. Осы жерден олар Инсу елес қыздың олардың артынан келетінін түсінді. Қорыққан олар қашуға тырысады. Бірақ сол кезде Сайхидің әкесі кенеттен қораптан шығып, Ханчжуды өлтіреді. Жігітің аяусыз өлтірілгенін көрген Хёнджи өмірін сақтауды өтіне. Ол тіпті барлық істеген істері үшін кешірім сұрай бастайды. Дегенмен әкесі оны тыңдамай, оны өлтіреді. Соңында Инсу оқиға орнына келеді. Ол үйге кіріп, сыныптасының өліп жатқанын көреді. Ол Сайхидің әкесін көріп, оның қызы Сайхидің елесінің айтқанын істегенін түсінеді. Инсу кетейін деп жатқанда, ол жақын маңдағы шкафтан дыбыс естиді. Ішінен ол маска киген Сайхиді көреді. Ол батылдықпен маскасын шешеді және оның Роуз екенін түсінеді. Оқиға өткен шаққа ауысады, болған оқиға ашылады. Сайхи көңіл көтергенді ұнататын қыз болған және бұзақылар оған тиіскен. Бір күні ол шыдамай, Хёнджидің бұзақылық қылықтары туралы мұғаліміне айтып береді. Мұғалімі Хёнджиді барлығының көзінше ұрсады. Осыдан кейін қыз қатты ашуланып, Сайхи өмірін құртқысы келеді. Келесі күннен бастап Хёнджи мен оның достары Сайхиге хайуанша қарай бастайды. Олар оны ұрып соқты, шашын жұлды, күйдірді және маска киге мәжбүрледі. Сыныптастары барлығын көріп отырды, бірақ ешкім қорқыныштан ештеңе істей алмады. Мазаққа айналған Сайхи үйіне барып күні-түні жылай бастайды. Уайымға салынған әкесі оның директорға хабарласуды ұсынды, бірақ Сайхи бас тартып, мәселені ушықтыратынын баяндады. Бір күні мазақтан шаршаған ол өз-өзін өлтірді. Өлгеннен кейін ол екі түрлі елеске бөлінді. Біріншісі Роуз, үнемі көмекке келетін сүйкімді қыз. Екіншісі маскалы Сайхи, мазақ еткендерді өлтіруге асыққан қыз. Осы шақта Инсу күнделікті тауып, онда директордан басқа құрбандардың аттары жазылып, сызылғанын көреді. Бұл қыздың әлі де өлтіруді бітпегенін білдіреді. Қорыққан Инсу ағасына хабарласып, Сайхи үйіне баруды өтініп, көмуді өткізуін сұрайды. Кейін ол мектепке директорды қорғау үшін барады. Келесі көріністе, директор жалғыз жұмыс істеп отырғанда, Сайхи елесінен шошып кетеді. Кішкенеден соң Инсу мектепке келіп, директорды көргендері жайлы сұрақ қояды. Бірақ ешкім оны көрмеген. Кенеттен жарық сөнеді. Сайхи олардың алдына директор денесімен келеді. Ол өзінің шынайы кім екенін көрсетіп, олардың барлығының өлуі керек деп ойлайды. Инсу оны тоқтатуға тырысады, бірақ Сайхи отты ұстап жерге тастайды. Осы кезде барлық оқушылар тірідей жанып кетуден қорқады. Таңқаларлығы Роуз келіп, отты жерге құламас бұрын ұстап алады. Екеуі біраз әңгімеледі. Роуз оны тоқтатуға тырысады. Бірақ мықтырақ Сайхи Роузды итеріп жіберіп айып етеді. Келесі көріністе, Хакару Сайхи үйіне барып, өз жоспарын орындай бастайды. Өзінің рухтық күшін қолданып, Сайхи жолындағы барлық нәрсені сындырады. Инсу сифр медальонды алып, Роуз ішіне енгенді іздестіре бастайды. Медальон бір қыз жанында айнала бастайды. Инсу оған барлығын тоқтатуды сұрап, бір дәптерді береді. Сахна өткен шаққа ауысады. Инсу мен Сайхи жақын дос болған. Олар бір-біріне ғашық болған және Инсу оның суреттерін салған. Осы шақта ол Роуздың кім екенін танымай қалғаны үшін кешірім сұрайды. Осы уақытта Хакару өз ритуалын бітіруге жақын қалады. Байғұс қыздың елесі жоғала бастаған кезде Инсудың қалтасы жарқырай бастайды. Роуз затты алып өзіне сұғып алады. Кейін біз Инсу мен Сайхидің бақытты естеліктерін көреміз. Соңғы көріністе барлық оқушылар Сайхи мәйітінде қайғырып жатқанын көреміз. Инсу да сол жақта Роуздың әдемі суретімен болады.
Film onasa like basıp, подписка батырмасын басыңыздар.